Португалияда орман өрті өршіп тұр. Алепподағы соғысты аптасына 48 сағат тоқтату керек. Тұрғындар зика безгегін жұқтыруда. Ажырасқан отбасылардың кездесуі. Майкл Фелпстің 21-ші рет чемпион атануының құпиясы әшкереленді. Португалияның Мадейра аралында орман өртеніп жатыр. Апат салдарынан 400-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Көк түтінге көмілген, ондаған тұрғын медициналық көмекке жүгінген. Тілсіз жаумен күресуге 4000 өрт сөндіруші мен 26 ұшақ тартылды. Бірақ олардың алапат өртті ауыздықтауға шамасы жетпей жатыр. Тұрғындардың өздері шелікпен су шашып әлекке түсуде. Әсіресе елдің солтүстігіндегі жағдай қиын. Бұл аймақта ауа температурасы 30 градустан асады. Өңірде негізінен қарағай мен эвкалипт ағаштары өртенуде. Күйік пен түтіннің иісі тіпті ел астанасы Лиссабон тұрғындарына да сезілуде. Айта кетейік, ыстық және құрғақ ауа райының Португалияда тамыз айында орман өрті жиілеп түседі. Бүгін белгілі болғандай, Мадейра аралында өршіп тұрған орман өрті 3 адамның өмірін жалмады. Тағы бір тұрғын хабар ошарсыз жоғалып кеткен. Көк түтінге көмілген 330-ға жуық адам медициналық көмекке жүгінуге мәжбүр болды. Тілсіз жау 30-дан астам үйді күлге айналдырды. Мыңнан астам тұрғын үйлерін тастап, қауіпсіз орындарды жағалап кетті. Отпен 4000-ға жуық өрт сөндіруші арпалысып жатыр. Тағы 26 ұшақ тартылған. Алайда күннің ыстығы мен күшті желдің кесірінен қызыл жалын ырық бермей тұр. Жергілікті билік табиғи апат аралдың туризм саласына кесірін тигізуі мүмкін деп қауіптенеді. Осы ретте олар көршілес Испаниядан көмек сұрап отыр. Біріккен ұлттар ұйымы Сирияның Алеппо қаласындағы тұрғындарға гуманитарлық көмек беру үшін қарулы қақтығыстарды жедел тоқтатуға шақырды. Себебі шаһардағы ауыз су жүйесі мен жарық желілерінің басым бөлігі істен шыққан. Дүниежүзілік ұйым сарапшыларының мәлімдеуінше Алеппода тұратын 2 миллионға жуық адамға жарық пен ауыз су жетпейді. ЮНИСЕФ қоры мұнда тұратын бүлдіршіндердің көбі ағзадағы судың кемтігінен үнемі дене қызуы көтеріліп жүретін дертке шалдыққанын айтып отыр. Оған қоса бүгінде қаладағы ауа температурасы турсыда 40 градусқа дейін көтеріліп кеткен. Мен гуманитарлық көмекті жеткізуге мүмкіндік беретін кез келген уақытта кез келген ұсынысты қабылдауға дайынмын. Адамдардың қажеттілігін қанағаттандыру үшін 2 жолақ жол керек, және де барлық жүк көліктері шекараға кіріп көмекті жеткізіп үлгеру үшін 48 сағат уақыт керек. Осы жағдайларды ескерген Біріккен Ұлттар Ұйымы аймақтағы соғысушы тараптарға аптасына 48 сағатқа соғысты тоқтатуға шақырды. Осы аралықта олар тұрғындарға қажетті азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізуге ниетті. Айтуларынша шаһардағы тағам қоры тамыз айының ортасына толықтай таусылуы мүмкін. Шілде айының басында Сирия президенті Башар Асадтың жақтастары қаланың бүлікшілерін бақылаудағы аудандарға апаратын жолдарды жауып тастады. Онда 250 мың адам тұрады. Бүлікшілер болса 7 тамызда Асад әскерінің Алеппоның батыс аудандарына шығатын жолын бөгеп қойды. Ұлыбритания мен Кариб аралы шекарасында орналасқан Кайманова аралында 2-ші рет зика безгегін жергілікті жұқтырудың 2-ші рет фактісі тіркеліп отыр. Жергілікті деген сөз, яғни жұқтырған адамдар вирус ошақтары өршіп тұрған межелерге бармай-ақ жұқтырған. Бұл туралы аралдық денсаулық сақтау министрлігі хабарлауда. Бұл вирус әйел адам мен ер адамдан табылып отыр. Ауру белгілері шілде айында байқала бастаған. Ал тест қорытындысы жақында ғана белгілі болып отыр. Осының алдында бұл аралда зика вирусын жұқтырған 6 адам тіркелген болатын, алайда олар вирусты басқа елдерден жұқтырып келген. Зика вирусы масалар арқылы, сонымен қатар жыныстық қатынас кезінде жұғылады екен. Ересек адамдарда бұл ауру байқалмай, аурудың зардабы көрінбейді. Алайда вирус жүкті әйелдің құрсағындағы нәрестесін жаралауы мүмкін. Ал кішкентай балаларды микроцефалия тез дамып, салдарынан нәресте аномалды кішкентай бас сүйегі мен миы дамымай, ақыл ойы кем бала туылады. Кайманов аралында жүкті әйелдерді қырағы болуға шақырады. Any woman who is pregnant. Зика безгегі таралып жатқан аймақта тұратын кез келген жүкті әйел адам міндетті түрде дәрігерлерге көрінуі тиіс. Біз оларға вирусты қалай анықтауға болатынын түсіндіреміз. Дәрігерлер жүктілік кездерінің 1-ші 26-ші аптасында анализ тапсыру керек екендігін ескертуде. Тексеруге ең қолайлы уақыт ол жүктілік кезінің 1-ші және 2-ші триместрі. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша зика безгегін жұқтыру фактісі 67 елде тіркеліп отыр. Негізінен бұл вирус ақш пен қоса Америка континентіне таралған. Алайда ауруды жұқтырғандар Азия, Африка және тынық мұхит аудандарында да кездесуде. Бразилияда осы вирус салдарынан 1700-ден нәресте микроцефалиямен туылып отыр. La vida está buena y más.
Бұл кездесу Мексика мен АқШ бөліп тұрған Рио-Гранде өзенінің кеуіп қалған жерінде болды. Сәрсенбінің сәтті күнінде бұл жерде шекараның бері жағы мен ар жағында тұратын ондағы мексикалықтар кездесіп құшақ алысты. Олар бір-бірімен көптеген жылдар бойы кездеспепті. Менің қуанышымда шек жоқ. Ағамды қатты сағынып жүр едім. Мен бір-бірімізді көріп кездескенімізге қатты-қатты қуанып тұрмын. Бұл отбасылардың заңсыз түрде шекара асуы ажырасуға себеп болыпты. Көптеген адамдар ресми жағдайда тіркелмеген, сондықтан да олар Мексикаға келгеннен кейін АқШ-қа үйлеріне бара алмайды, себебі жол жабық. Мінекей АқШ-тың билік өкілдері мигранттар үшін бірнеше сағатқа визасыз режим енгізген. 2014 жылы Барак Обама Конгресстің келісімінсіз иммиграциялық заңдылық реформасын жасағысы келген болатын. Ол заң арқасында 5 миллионнан астам мигрант жер аудартудан құтылар еді. Алайда америкалық 26 штат бұл реформаны сотқа берді. Мигранттардың құқығын қорғаушылар заң шығарушы органдардан ажыраған отбасылардың жағдайларын ескеруге шақыруда. Иммиграциялық реформаны талқылау отбасылар жағдайын басты тақырып назарда ұстауға жет. Біз саясатты өзгертіп отбасыларды ажыратпай жер аудартуды да тоқтатуды сұраймыз. АқШ-та 11 миллион заңсыз мигрант өмір сүруде, олардың дені Латын Америкасында. Олардың ішінде 4,5 миллионы АқШ-та туылған немесе Америка азаматының ата-анасы болып табылады. Егер де Барак Обама реформасы күшіне енген кезде, бұл адамдарға жер аудару қаупі төнбес еді. АқШ спортшысы Майкл Фелпстің биыл да жолы болып Риодағы олимпиаданың қос алтын медалін тақты. Жүзгіш көк айдыннан шыққан кезде барша жұрт оның денесінің медициналық банкалардан қалатын дөңгелек ізден сау жері қалмастан көгергенін байқады. Осыған қарап АқШ-тың олимпиадалық құрамасы Қытайдың ежелден келе жатқан осы бір ескі ем-дом тәсілін үнемі қолданатыны туралы ой түюге болады. Осы арқылы американдық спортшылар ағзаның қан айналымын жақсартып, әрі денсаулығын түзеп, әрі спорттағы көрсеткіштерін жақсартатынын болған. Сондай-ақ бұл тәсілмен ағза жасушаларын жаңартып, адамды ұзақ мазалайтын дененің ауруынан да арылуға болады екен.